Assalamualaikum kadırlar ağayın. Oroz aytlarınız kabul bolsun. Barlığımız Ramazan ayına aman esen jete bereyik. Osu kasiyetti ayda tilegen duğa tilekleriniz kabul bolsun. Arğau bağdarlamasının kezekti berilimine hoş geldinizdir. Ya, Mongoliyanın Bayan Ülgöy aymağı Delüün audanında Aqıt Kajı atında meşit bar. Ya, bul Делуіндегі мешітке Ақыт қажы атамыздың аты бекерден бекер берілген жоқ. Я Өр-Алтайдың Көктоғай ауданы Қайырты өңірінде туып өскен Ақыт Өлімжұлы атамыздың Моңғолиядағы сапары, яғни осы делуіндегі өмірі қалай басталды деген сауал тууы әбден мүмкін. Бұл Ақыт атамыз Қобдаға сол делуінге жайдан жай бекер барғаны жоқ. Мөлчөрмен сол кез жазылымдарда 1888 жылдар деп айтылады. Ол кезде Алтай Қобда орталық Пекинге төте қарайтын өлкө болған, жергілікті қазақ-моңғол халқы оны Ежен ханы деп атаған. Іс басқару орны қазіргі Моңғолияның Қобда аймағында болған. Я сол кезде Чарроссиядан Алтайға келетін хат шектер Қобда арқылы ат көлік түйеменен тасылатын. Сол кездегі Шин үкіметі жергілікті қазаққа ие болып отырған Жуанған үкірдай, яғни Жота қажыдан осы хатты тасып тұратын іске орамды елпек бірде екі адам сұрайды. Сол кезде Жуанған үкірдай халықтың ішінен серкедей таңдап Ақыт пен оның досы жолдасы Қобдабайды осы Чарроссиядан Алтайға келетін хатшекті тасып тұруға міндеттеп екеуін көрсетіп береді. Материалдарға үңілсек, бұл шамамен 1888 жылдар еді. Ақыттың Алтай Қобда арасында осындай почтальон болуы оның білім аясын кеңейтуіне зор мүмкіндік берді. Осы хатшек тасу барысында ел ішіндегі беделді, оқымысты, білімді адамдармен танысты. Ыстамбол, Қазан қалаларынан шыққан араб, парс, Шағатай тілдеріндегі кітаптарды оқыды, әрі осы тілдерді үйренді. Ақыттың талантына үлкен жол ашылды, өзінің білім қорын молайта түсті. Ақыттың Моңғолиядағы екінші қадамы мөлшермен 1890 жылдар басталады. Сол кездегі Моңғолиядағы Қобдадағы қазақтардың иесі, серкесі болған бардамы лайық оразбектер Ақытты баламызды оқытамыз деген атпенен Моңғолияға көшіртіп алады. Ақыт Өлімжұлының шамамен 1900 жылдардың басынан 1922-21 жылдар аралығындағы біраз ғұмыры Моңғолияның осы Қобда аймағында өтті. Ғұлама осы Қобда делуін өңірлерінде мектеп ашып, қараша халықтың ұл-қыздарына және де ғылым, білім нұрын шашты. Халық ұрпағының санасын ағартуменен бірге Ақыт Жуанған күнгі тағы басқа керей билеріне хатшы болып, Қобда делуін өңірінде болады. Ақыттың осы Моңғолиядағы Делуін өңірінде өткен өмірі туралы, ондағы Ақыт атамыздың жасампаздықта жеткен жетістіктері туралы Моңғолия жазушысы ақын Шынайы Рахметұлы ағамыз шікерлей баяндады. Он кісі жаңағы Лайық қажының ауылында, Жота қажының ауылында бала оқытып, сол кісілерді қажыға ертіп барып, үстіген Моңғолия қазақтарыменен ара бері көп араласып үстіп жүрген кісі. Моңғолия менен осы Шыңжаңда қазақтар өмір баяны тарихына байланысты Ақыт қажының көптеген өлеңдері бар. Мысалы, әгі болғын шыңгіл екі өзен арада бар, бір кезен, бір кезен. Екі айрылдау қайран ел, бірі Моңғол бір ежен деген бір өлеңі бар деген секілді. Осындай көп ара байланыста болған. Ақыт шығармаларындағы уәкілдік туынды саналатын Қылым Сәуле Нұр Жарық, Керей Ишаны Мұқамет Мұғымен, Қобда Кеңес, Қажы Баян қатарлы шығармалары да осы Қобда өңірінде делуін топырағында жазылады. Міне бүгінгі осы Қобдада тұрған мешіттің Ақыт Қажы атында болуы әне сол арғы тарихтан басталады. Біз осы Моңғолиядағы сапарымызда делуіндегі мешіттің имамы Кәғбатолла ағамызға кезігіп, нақтылы осы мешіттің қай кезде салынғанын, неліктен Ақыт қажы атамыздың атында қойылғанын ішкерлей ұғыстық. Сондағы бейне баянға назар салыңыздар. Ал енді міне дәм татып Ақыт атамыздың бір
Biraz kumur ötken yerde жанагы ылым билим сырагын жаткан жерге келип жатырмыз энди. Өөрө осу турган жериңиз менен аз таныштыра кетсеңиз. Рахметин ишегим, кош келдиңдер. Биз сиздер азыр мына 3-чү арна Муңгул Калык Республикасынын Байын-Өлгөй аймагынын Делүүн сумуну немесе эртеректеги тил менен айтсак Кошак кошуун деп аталган осу өлкөдө турушуздар. Биз мына батышта сиздердин мамлекеттериңиз менен Көктөгөй, Буурултагай аркылуу чек араласабыз. Мына Делүүн сумун деген сумун эртеден көп жылдык тарыхы бар. Бул өлкөдө Кулама Калым Акыт Үлүмжүлү атамыздын 20 жылдык өмүр өткөн агартуучулук менен чугулданып. Соңунан Чыгыш Түркістанын колбашчыларынын бири болгон Осман Исламынын табан тийген осындай бир кийелүү өлкө деп эсептейбиз. 8 миңдай адам турат осун деп, бирок 100% 100% казактар. Акыт атамыз кай жылдар келген? Акыт атамыз 1900 жылдардан келип, мына Ботагара уруунун ылайык кажышы баштаган жети кажыны кажыга барган. Осы сапарында сол Бейрут деген Ливандын каласында калып, ошол жерден билимин чыңдап, соңунан кайта келип, ошол өлкөдө болгон. Мына көрчү Ковда деген калада катчылык иштеген осындай улуу тулга болгон. Ковда бет Делүүн бекир эмес келүүм деп осы өлкөнү өлөңгө да кошкан. Жаламанын дүрбөлөңү болгон кезде арасы менен булукту жалама салды, кылыкты деген осындай үлкөн узун жырлары бар. Анын баарын мен жатка айтуу мүмкүн эмес. Сондуктан осы өлкөдөгү энди соңгу революциядан кийинки 70-ci жылдарда биздин динибиз ислам үзүлүп калды. Тек 90-ci жылдардан бери жарыялык деп кайтадан динге эркиндик берилген заманда сол кишинин шакирттери болгон, немесе шакирттин шакирти болгон карыялар аркылуу биздин динибиз осы өлкөдө жалгашты. Сондуктан 1993-cü жылы мына эски агач мешитти салып 60 киши намаз окуйтун залы бар. Акыт атамыздын аты менен атап, осы Байын Өлгөйдүн күллүк калкын чакырып 125 жылдык мерейтойун тойлогонбуз. Осы кишинин рухун касирлейт деп. Сонда осы кишинин тоюна союлган жылкы койлордун эти ачылсын деп 5 ошак иштетип, Акыт атамыздын бир кичинтай мүсүнүн орнаткан ошак мына талдын арасында азыр барып көрөсүңдөр го. Энди осы кишини Алла Тагала бекер жаратпаган касиеттүү тулга дейбиз. Себеби мына талдарды биз колубуздан эктик. Осудан ары карай желдин өтүнө суудун агышына каршы мына кашаны азыр абуланып бирок тал басып кетти. Буну Казакстандан келген диний адамдар болгондо әулие тал, атаң тал деп үстүп айтат энди. Бурмуш жерге осындай медресе мешит салган болсо Делүүнгө. Осы кишини мына Тулба деген көрчүсүм бар. Тулбадагы Бардам Үкүрдай дейтин киши осы кишини чакыртып алгызып, осы Бардамдын абулунда мына Ботагара уруу менен Мол уруунун балдарын окуткан киши. Бизде ошол жерден бир 20 км маңайында кийиз үйдө бала окуткан. Ал мына мешитти? Мына мешитти мен 1992 жылы Түркиянын Истанбул каласынан 2 жылдык диний мектеп бүтүп келдим. Сонун осы сумунга бас имам болуп тагайындалган кезде Муңгулия мусулман уюмдар одагынын төрагасы Сайран Кажы Кадырлы дейтин бир агабыз бар болотун, дипломат киши. Осы киши мынанын жартылай каржысын төлөт. Маркым Бөкмөт осы сумунун акими Койлубай эле Сабырбай дейтин бир агабыз осы өлкөдөгү бир кичинтай абулдагы балисанын курулушун мешитке деп чечип берди. Осы менен мына мешитти салып 93 жылы 5 азамат орнатып, Акыт атамыздын курметине осы биздин сумунубузда, биздин элибизде нурлу дүнүм исламдын жалгасын табууна көп сүбөлүү үлөшүн кошкон адам бул. 1993 жылы осында мешит салынган курметинде силерге эптан тарыптык. Энди алардын курмети устап, мына сумунун агышына келүүнө каршы Алла Тагаланын берген бир ийгилигине рахмет деп өзүбүздү сөйлөйбүз. Мына эки тал терезе башта. Содон бүт өсүмдүн аны ажалга Акыт Үлүмжүлүнүн кажылык сапары да осы Муңгулия топурагында болгон. Мөлчөр менен 1908 жылы
сол Қобда өңірінен Бардам, Лайықсынды ел иелері қажыға баратын болады. Ақ Төлімжұлы да сол қажышылармен бірге оларға аудармашы болып жол бастап қажыға барады. Ақ Төлімжұлы осылайша Қобда бетінде сол Делуін өңірінде 22 жыл тұрды. Ол арада бала оқытты, халықтың санасын ағартты, қажы атанды, қажыға барып оралды. 1912 жылы өзінің туған мекені Өралтайға қайтадан көшіп келеді. 1912 жылы Өралтайды билеп тұрған тары жуанған бітімші Буратай сынды 4 тәйжі жуанғанның ақордасында Ақытты 42 жасында қазылық міндетке тағайындайды. Ақыттың қаза талуы міне осы жылдардан басталады. Я қадырлы ағайын, ораза айттарыңыз қабыл болсын. Оразадан оразаға аман-есен жете берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осымен арқаудың бүгінгі арқауы аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.